Қазақстан халқы ассамблеясы Нұрсұлтан Назарбаевты сайлаудағы салтанатты жеңісімен құттықтады. Бүгін ұйым мүшелері бас қосып саяси додада айқын басымдылықпен алға шыққан елбасына ізгі ниеттерін білдірді. Шараға жиналғандар мемлекет басшысына көрсетілген қолдау Қазақстан халқының әлеуметтік-экономикалық дамудың жаңа белестерін бағындыру ниетін білдіреді. Сайлау еліміздің бірлігі мен тұтастығын паш етіп, азаматтардың өз тағдырын дербес шешуге деген ынтасын көрсетті дейді. Өткен сайлау Қазақстан халқының бірлігін, тұтастығын, азаматтарымыздың өз тағдырын дербес шешуге деген ынтасын көрсетті. Дауыс берушілер саны ел тарихында бұрын болмаған көрсеткішке ие болды. Қазақстан халқы келешек алдындағы жауапкершілігін сезіне, халықпен елдің биік мүддесін ескере отырып, азаматтық және патриоттық парызын орындау мақсатында таңдау жасады. Бұл Қазақстан халқының жеңісі, еліміздің әрбір азаматының жеңісі.